Макта кыз. Сәлем, Макта. Сәлем. Бүгін қандай ойын ойнаймыз? Анау не? Тұра тұр, Макта, қайда кеттің? Бұл үшбұрыш қой. Үшбұрыш? Иә, үшбұрыш пішіні пицца тіліміне немесе пирамидаға ұқсайды. Тағы да біреу. Мынау не? Ал бұл төртбұрыш. Ол қорапқа немесе фотожақтауға ұқсайды. Қара, ишік. Томпақ. Сәлем, Томпақ. Не істеп жатырсың, Томпақ? Томпақ қолындағы пішінді сәйкес ұяшыққа сала алмай жатқан сияқты. Оған көмектесеміз бе? Алға. Бізге дөңгелектің пішініне ұқсайтын ұяшықты табу керек. Дөңгелек пішіні шарға, тиынға және құймаққа ұқсайды. Құймақ, дәмдісін-ай. Сонымен дөңгелекті қай ұяшыққа саламыз? Мында. Дұрыс. Мәссаған, пішінді дұрыс ұяшыққа салсаң, қораптан тәтті шығады екен ғой. Мен де жегім келіп тұр. Сенде жаңа тапқан пішіндерің бар еді ғой. Соларды салып көрейікші. Қане, үшбұрышты қайда саламыз? Мында? Дұрыс. Ал төртбұрышты ше? Мында. Тамаша. Ей! Алақай! Біз тағы жегіміз келеді. Қане, қорапта қандай ұяшықтар қалғанын көрейік. Қараңдар, мұнда жұлдыз пішінді ұяшық бар екен. Жұлдыз? Қане, оны іздеп көрейік. Жұлдыз, жұлдыз, жұлдыз. Жұлдыз, сен қайдасың? Сендерге не болды, балалар? Жұлдызды таппадық. Жұлдыз қайда болуы мүмкін? Ойланып көрейікші. Аспанда ма? Дұрыс. Бірақ жұлдыздар тек түнде ғана шығады. Не істесек болады екен? Ей! Ол менікі. Макта, Томпақ саған аспаннан жұлдызды алуға көмектесіп еді ғой. Бөлісіп жеген ас дәмдірек болады. Томпақ, тоқташы. Кел, бөліп жейік. Ол қайда кетті? Қызық, жүрекке арналған ұяшық қайда екен? Жүрекке арналған ұяшық қораптың астында екен ғой. Жарайсыңдар.
Бұның бәрі бөліскендеріңнің арқасы.